Қоғамдық штабтың жұмысы қызу. Депутаттар мен белсенділерден құралған топ мүшелері күн сайын су басқан үйлерді аралап, тұрғындармен кездесіп жүр. Зардап шеккен азаматтарға құқықтық кеңес беріп, төлем алуға құжаттарын реттестіруде. Вот так у нас вода стояла. Потом она немножко ушла. И потом она стояла, когда мы 18 числа пришли, вот так вот стояла. Это мы уже помыли. Тамара Искакованың үйде белшесінен қызыл суға батты. Ішіндегі дүние мүлкі жарамсыз күйде қалды. Қазір баспананың ішін кептіріп, зақым келген тұстарын өз беттерінше ретке келтіріп жүр. Ну вот это деревянное все пострадало. Үйді кезінде өзіміз үшін арнайы жақсы құрылыс материалдарынан салдық. Сондықтан іргетасына көп зақым келмеді десем де болады. Тек біраз уақыт суда тұрғандықтан ішіндегі жиһаздардың бәрі жарамсыз болып қалды. Көп ағаштан ғой, 2017 жылы да суға кеткен едік. Дегенмен биыл шығын көптеу болды. Қоғамдық штаб өкілдері тасқыннан зардап шеккен үйлердің әрқайсысына барып шығын есептеп жүр. Әр жағдайды жекелей қарап, көптің сұрағына жауап беруде. Согласно поступившим заявлениям, өтініш түскен үйлер бойынша қазір аралау жұмыстары жүріп жатыр. Шығынның қаншалықты көлемде екенін көзбен көріп, актке түртіп жүрміз. Іргетасын, қабырғасын, ішіндегі тұрмыстық техникаларының жайында қараймыз. Бұдан соң өзіміз толтырған актерді әкімдіктің әлеуметтік бөліміне жолдаймыз. Сәуір айы басталғалы Алматы ауданы бойынша 3550 үй иесінен өтініш түскен. Оның бүгінге дейін 3450-і қаралып, үйлері тексеруден өтті. Райгүлен Шыбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.